Бүгін жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың туған күні. Жамбыл облыс әкімінің орынбасарлары мен зиялы қауым өкілдері бастаған топ ақынның рухына тағзым етіп, еңселі ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Қазақтың Гомер атанған ақын туралы тұшымды әңгімелер айтылды. Өз заманында балам елге пана, жерге қалқан болсын деп, жабай ақсақал жырлап ұлының атын Жамбыл қойған екен. Бұл балаға әйгілі Сүйінбай Аруынұлының көзі түсіп, ұстаздық етіп, батасын берген. Сол сәттен келі домбыра мен өлеңін сергеткен ол ел еркесіне айналды. Жамбыл 1919 жылы Жетісу халық ақындары бас қосқан слетке қатысады. 1934 жылы республикалық өнер шеберлерінің тұңғыш слетінде жыр толғап, тағы бір көзге түседі. Заман ағымы белсенділерге, Қазақстан тойы, жастар алдындағы сөз сияқты арнау толғаулары осы тұста жырланады. 28 ақпан Жамбыл бабамыздың туған күні, біле білгенге бұл жалпы халықтық, бүкіл халықтық мереке. Өйткені ұлы жырау қазақ халқының есімін күллі әлемге танытқан ұлы тұлға. Ал енді Жамбылдың жалпы шығармашылығын, өмір жолдарын, халқымызға қалдырған мұраларын біз әлі толық зерттеп біттік деп айтыламыз ба? Жоқ. Өйткені бір ғана мысалы Пушкин туралы Ресейдің өзінде 70-ден астам ғылыми еңбек диссертация қорғалған екен. Ал енді біз Жамбылды басқа қырынан да тануымыз керек. Өйткені біз ол кісінің керемет ғұмырын, шығармашылығын жастардың санасына сіңіре беруіміз керек. Жамбылдың есімі Қазақстанның бір облысына, бірнеше аудандарға, бірқатар елді мекендерге, мекемелер мен оқу орындарына, өнер ордаларына, мектептерге, көшелерге берілген. Ал қазақ халқы Жамбылдың 100 жылдық, 125 жылдық, 150 жылдық, 160 жылдық тойларын халықаралық деңгейде салтанатты түрде атап өтті. Жалпы ақынның шығармалары дүние жүзінде 40-тан астам тілге аударылған. Шара барысында ақынның ескерткішіне гүл шоқтарын қою рәсімі болды. Абыз ақынның рухына тағзым етілді. Қазақ халқы үшін ұлы ақынның орны ерекше екендігі тілге тиек етілді. Ұлттың рухани тұлғасын білдіретін, ұлттық тарихтың белді салаларының бірі ол халықтың ауыз әдебиеті дейміз. Міне бүгінгі бүгіл қойып ұлықтап тұрған адамымыз не туғанына 174 жыл толған 20-шы ғасырдың Гомері атанған ол есімін, ол тұлғасын, ол болмысын бүкіл әлем мойындаған Жамбыл Жабайұлы сондай біздің тарихымыздағы, біздің тағдырымыздағы ерекше тұлға. Сондан ол кісінің елдікке, ерлікке, өрлікке, адамгершілікке, кісілікке шақырған өлеңдері күні бүгінгі дейін өзінің оның жоғалтқан жоқ. Атыңнан айналайын әулиеата, атымды алып қойды деп болмаға апа. Бұл 1940 жылы әулиеата шаһары Жамбыл облысы болып ауыстырылғанда Жамбыл Жабаевтың жырлаған жыры. Міне, содан бері талай жылдар өтті. Бүгінде аймақ халқы облыс атын мақтан тұтып, бірлік пен ынтымақтың тал бесігінде тербелуде. Шерхан Мұратбекұлы, Өміртай Ыбырай, Жамбыл Ньюс.